Алматыда конституциялық реформаны білім саласының мамандарына түсіндіру жұмыстары жүріп жатыр. Ата заңға енген өзгерістерден бүгін жүздеген ұстаз бен оқушы хабардар болды. Есте болса, апта басында парламенттің қос палата депутаттары еліміздің басты құжатына 26 түзету енгізген еді. Нәтижесінде 19 бап түзеліп, кейбірі тіпті жойылды. Ізінше конституциядағы жаңа тармақтар елбасы мақұлдауына жолданған. Ал президент тәртіпке сай құжатты конституциялық кеңестің талқысына жіберді. Президенттің енді негізгі айтқан нәрсесі өзінің өкілеттігінің біраз бөлігін үкімет пен парламентке тапсырды. Бұл да дұрыс, халықты демократиялық басқарудың үлкен бір жүйесі деп есептеуге болады. Сондықтан да бұл бастама халық қолдау тапты, бірақ негізгі өкілеттік, негізгі билік президенттің құзырында әрине.